Алаяқтардан сақ болыңыз. Соңғы кездері елімізде әсіресе ірі сауда орталықтарының алдында науқас балалардың еміне деп қайырымдылық қоржынаушылар көбейіп кетті. Мәселен, ел арасында Аружан Саинның мейірімділік еріктілер қоғамы қорының атынан ақша жинап жүрген алаяқтар бар екені белгілі болды. Толығырақ тілшіміз Алуа Махамбет айтып береді. Александр Хван есімді мына азамат онкологиялық дертке ұшыраған балалар үшін деп қаладағы кеңселерді аралап ақша жинаған. Ол өзін Аружан Сайын қорының еріктісімін деп таныстырып келген. Ал шындығында қор Аружан Сайынның аты жөнімен аталмайтынын ол білмейтін болу керек. Мы тоже с 2006 года отказались от наличия. Осындай алаяқтардан абай болу үшін біз 2006 жылдан бері қайырымдық ақшаны қолма-қол жинамаймыз. Әрбір балаға банктен арнай шот ашып, көпшіліктен түскен қаржыны сонда сақтаймыз. Және әрбір 10 күн сайын жиналған қордың шығыны туралы сайт арқылы есеп береміз. Халық көп жиналатын алаңдар мен орталықтардың алдында да қайырымдылық қорабын ұстаған еріктілерді жиі кездестіруге болады. Сонда қораптарға ақша салып көрдіңіз ба көшеде? Иә, бір-екі рет салып көрген. Құжат сұрадыңыз ба? Жоқ. Ана табличкасы бар екен, сүйретті баланың. Соны жазып қойған, ауру балаға жинап жатқанбыз деп. Сосын бергенім ба? Олардың документтері, құжаттары егер қолында болатын болса, болады беруге. Ал ондай не болмаса, мен сенбеймін ондайларға. Мен бірнеше рет сол құжаттарды дәлелдейтін сұрағанмын. Маған сол құжаттарды көрсеткен жоқ. Тек қана фотографиялары бар. Сөйтіп, мен оларға сондай кішкене сенім жоқ. Оралдық әріптестеріміз дәл осылай құжатсыз тек баланың диагнозы мен суретін көрсетіп, журналистік зерттеу жүргізіп көрген. ZKO.KZ сайтының журналисті Үміт Оты атты қордың сеніміне кіріп, оларға ерікті болып жұмысқа тұрады. Нәтижесінде халықтан жиналған ақша баланың еміне емес, алаяқтардың қалтасына кетіп жатқаны анықталған. Ол жерде еріктілерге халықтан қалай көмек сұрау керек, қандай сөздер айту керектігіне дейін үйретеді. Сөйтіп қолыма қайырымдылық қорға арналған қорап тұстатып жіберді. Мен 3 сағатта 9000 теңгедей ақша таптым. Жиналған қорды кеңсеге әкеліп беріп едім, маған сол соманың 20% айлық ретінде төледі. Демек, Үміт Оты қоры ешкімге үміт сыйлап отырған жоқ. Тек осылай алаяқтық жолмен жинаған ақшаны өз пайдасына жұмсап келген. Ал алаяқ еріктілерге әзірге ешқандай жаза қолданылмаған. Біз және балалардың ата-аналары полиция қызметіне хабарласып көрдік. Бірақ қорапта жиналған қаржы қомақты болмаса, бұл қылмыстық іске жатпайды екен. Ал оның кеше, оның алдыңғы күні қанша ақша жинағаны белгісіз ғой. Сондықтан менің ойымша, құқық қорғау органдары мұндай іс-әрекеттерді қайта қарау керек сияқты. Ескерте кетейік, егер де сіз шын мәнінде науқас баланың еміне қол ұшын беріп көмек көрсеткіңіз келсе, міндетті түрде сенім хатпен тиісті құжаттарды талап етіңіз. Ең дұрысы, заңды тіркелген арнайы мекемелерге барып көмек көрсетіңіз. Себебі шынымен де сіз бен біздің көмегімізге мұқтаж жандар аз емес. Алуа Махамбет, Кенже Амраев, қорытынды жаңалықтар, Алматыдан.